Алматы облысы жер жәннәті. Табиғаты сұлу, жері шұрайлы, халқы кең пейіл өңір. Тәңір тарту еткен құтты мекеннің топырағы ырысты, берекелі. Осыдан 4 жыл бұрын өңірде 4000 гектардай ғана тәтті түбір егілсе, биыл қант қызылшасының егіс алқабы 16,1 мың гектарға жетті. Өнімділік ойдағыдай, әр гектардан шамамен 380,3 центнер қызылша алынды. Жалпы биыл облыс бойынша 500 мың тоннадан аса тәтті түбір жиналып, қант зауыттарына жіберілді. Облыста өндірілген шекер Жетісу жұртына толықтай жетеді. Өзге аймақтарда да қантпен қамту ойда бар. Инвесторлар көмегімен қант зауыттары күрделі жөндеуден өткізілуде. Соның арқасында облыста келешекте қант тек қызылшадан ғана емес, қамыстан да өндіріле бастайды. Бұйыртса 2023 жылға дейін Жетісу жері еліміздің 70% шекермен қамтымақ. Жылдан жылға тәтті түбір алқабы да көбейтіледі. Шаруалардың қызылша егуге қызығушылығын арттыру үшін жағдай барынша жасалуда. Тұқымның 70% субсидиялануда. Тыңайтқыштар мен гибридтерді диқандарға жеңілдікпен беріледі. Бұдан бөлек жиналған өнімнің әр тоннасына қаржылай көмек алады. Жаз жайсыз болғанына қарамастан, биыл дәнді дақылдардың да өнімі жақсы. Алқаптағы астық толықтай жиналды. 1,4 миллион тонна дәнді дақылдар және оның ішінде 582 мың тонна жүгері жиналып қамбаға құйылды. Соңғы кезде облыста картоптың да шығымы жақсы болып келеді. Биыл 792 мың тонна жиналды. Тәуір өнім тек суармалы жер көлемі артқан жағдайда ғана болады. Сондықтан алқапқа келетін су жүйелерін қалыпқа келтіру үшін 4,1 миллиард теңге бөлінді. Оның 1,2 миллиард теңгесі облыс қоржынынан. Ал 2,9 миллиард теңге жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында қарастырылды. Нәтижесінде 12 нысан күрделі жөндеуден өтті. Іске Ислам банкін тартудың арқасында бірнеше ауданда арық жүйелері жаңартылды. Осылайша облыстағы суармалы жер көлемі бүгінде 20 мың гектарға артты. Облыста мал басы да көбейіп келеді. Өңірде құс пен төрт түліктің саны өткен жылдармен салыстырғанда 2,7%-ға өскен. Ал ет пен сүтті өңдеу ісі 2,9%-ға артты. Жыл басынан бері облыста 6 мал бордақылау алаңы ашылып, 6 сүт фермасы іске қосылды. Соның арқасында өндірілетін сүттің 80%, еттің 66% өзімізде өңделіп, саудаланды. Аграрлы аймақ болған соң Жетісу жұрты ауыл шаруашылығы өнімдерінен тапшылық көрмейді. Өнім өзімізден артылып, экспортқа жіберіледі. Биылдың өзінде сүті бар, ірі қара, балық, құс етін, өсім шаруашылығы өнімдерін қосқанда облыстан 154,1 миллион доллардың өнімі сыртқа шыққан. Ауыл шаруашылығы өнімдерін сату мен өңдеу ісін қолға алған азаматтарға облыста барынша қолдау көрсетілді. 4,6 миллиард теңгедей арнайы осы іске қарастырылып жеңілдетілген несие берілді. Бұдан бөлек ауыл еңбеккерлерінің маңдай тері ақталып, ұмытылмас үшін ауқымды шаруа атқарылды. Диқандардың өнімді делдалсыз саудалауы тиімді. Сондықтан үкіметтің қолдауымен Қапшағай қаласында тауар қабылдайтын және сақтайтын арнайы орталықтың құрылысы басталмақ. Ал алқаптан тікелей саудаға деген арнайы жоба бойынша бюджеттен 1 миллиард теңге бөлініп, осы іспен айналысатын кәсіпкерлерге 0,1%-ден қаржы қарызға берілді. Жалпы Алматы облысы аграрлы аймақ болғанымен, кәсіпкерлікті дамыту мәселесіне де ерекше мән береді. Өйткені, бұл саланың облыс экономикасының өсуіне қосар үлесі көп. Биыл пандемияға байланысты шағын және орта кәсіпорындар қиындыққа тап болды. Сондықтан оларға қолдау көрсету үшін салық көлемі мен мекемені жалдау құны төмендетілді. Кейбірі тіпті төлемнен босатылды. Сондай-ақ 640-тан астам кәсіпкердің несиесі уақытша тоқтатылды. Карантиндік шектеулер мен коронавирустың әсеріне қарамастан өнеркәсіп саласында өсім байқалды. Жыл аяғында бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 2,5%-ға өседі. Облыста тауар өңдеу ісі аса қарқынды дамып келеді. Мәселен, азық-түлік өнімін шығару 5,2%-ға, дәрі-дәрмек өндіру 2,5%-ға, металлургиялық өндірісте шойын өндіру 17,6%-ға, дайын метал өнімдерін өндіру 13,2%-ға, машина жасау 33,1%-ға артқан. Ал электр құрылғыларын шығару 1,5 есеге өскен.
Өңірде ешбір кәсіпорын пандемияға қарамастан жұмысын тоқтатқан жоқ. Облыста тіпті биыл жаңа өнеркәсіп орындары ашыла бастады. Ол үшін 711 миллиард теңге инвестиция тартылады. Әсіресе Marivin Food, Lukoil секілді ірі трансұлттық компаниялардың үлесі басым. Олардың көмегімен облыста мал бордақылайтын цех ашылды. Екі құс фабрикасы жұмыс істей бастады. Өсімдік майын шығаратын ірі үш өндіріс орны іске қосылды. Сондай-ақ Алатцем атты цемент өндіретін кәсіпорын, Алатау құс фабрикасы, Агротех майбұршақты терең өңдеу зауыты және тағы да басқа ашылмақ. Жалпы биыл бұл сала бойынша 64 жоба жүзеге асып, 3,5 мыңнан аса адам жұмыспен қамтылады. Өңірде жергілікті өнім үлесі көбейіп келеді. Құрылыс тауарларының 95%, азық-түлік өнімдерінің 85% бүгінде өз облысымыздікі. Ал экспортқа келсек, биыл Алматы облысынан 331,9 миллион ақш долларының өңделген өнімі саудаланады деп күтілуде. Кәсіпкерлерді қолдау экономика негізі. Сондықтан бұл шара жалғасады. Бизнестің жол картасы және еңбек бағдарламасы негізінде даму қорынан 16 миллиард теңге бөлінді. Соның нәтижесінде пайыздық мөлшерлемені субсидиялау құралы бойынша 225 жоба жүзеге асты. 1200-ден астам азамат шағын несие алды. Ал бастау бизнес жобасы бойынша 3645 адам тегін білім алды. 2329 жоба мемлекет грантын иеленді. Коронавируспен күреске жергілікті бюджеттен 13 миллиард теңге бөлінді. Дерттің екінші толқынына облыс толықтай әзір. Ауруханаларға қажетті 18 рентген, 150 өкпені жасанды желдету аппараттары сатып алынды. Бұдан бөлек 13 ауруханада оттегі станциясы бар. Сондай-ақ жедел жәрдем көліктері де көбейтілді. Ауыл аудандардағы тозған емханалар мен амбулаториялар толықтай күрделі жөндеуден өтті. Індет ортамыздан талай саңлақты жұлып әкетті. Ковидпен күресте алдыңғы шепте жүрген Қайрат Қажыманұлы, Серікжан Бескемпіров, Жолан Омаров, қазақтың біртуар спортшысы Жақсылық Үшкемпіров, ерлермен иықтіресе табанды еңбек еткен Гүлжиян Мағданқызы, ардагер журналист Ғалым Жазылбеков және облыста ғана емес, республикаға танымал Бәйтерек сынды ғимараттардың авторы Ақмырза Исаұлы Рүстембековтер дүниеден озды. Елінің игілігі үшін аянбай еңбек еткен тұлғалардың есімі ел есінде мәңгіге қалмақ. Талдықорғанда жұқпалы ауруларға арналған жаңа аурухана ашылды. Мекемеде 200 орын бар. Жабдықтарының бәрі жаңа әрі заманауи. Құрылғылар түгелдей автоматтандырылған. Аурухананың тағы бір ерекшелігі барлық палаталарға желдету жүйесі орнатылған. Әрі ультрафиолет сәулесімен тазартылған соң дренаж жүйесі арқылы ауа үнемі ауысып отырады. Соның арқасында емдеу орны қауіпсіз, яғни дәрігерлердің дертті жұқтыру қаупі төмен. Биыл сондай-ақ көп салалы ауруханаға коронавирустық пневмонияны ерте анықтайтын арнайы цифрлық жүйе енгізілді. Үй жоқтың күйі жоқ. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен облыста баспана құрылысы қарқынды жүруде. Бір ғана нұрлы жер бағдарламасы бойынша биыл 1425 пәтерлі 376 тұрғын үй салынып жатыр. Сондай-ақ жеке құрылыс компанияларының есебінен 34 көпқабатты баспана салынуда. Осы көрсеткіштің арқасында биыл 2635 отбасы пәтерлі болмақ. Оның 877-ден астамы көпбалалы ана. Жыл соңында 7-20-25 бағдарламасымен 487, ал бақытты отбасы бағдарламасымен 590 отбасы баспаналы болады. Жаңадан қолға алынған шаңырақ 5-10-20 жобасы аясында тұрғын үй кезегінде тұрған 51523 адамға несие беріле бастайды. Оның 466-сы жуық арада үйлі болмақ. Жалпы облыста алдағы 5 жыл ішінде 5,4 миллион шаршы метр тұрғын үй салу жоспарлануда. Халықты таза ауыз сумен қамтуда өзекті әрі маңызды мәселе болып тұр. Мемлекеттік бағдарламалар негізінде биыл бұл іске 16,9 миллиард теңге бөлінді. Соның арқасында 94 нысанның құрылыс жұмыстары аяқталды. Орталықтандырылған сумен жабдықтау жүйесімен 3000 халқы бар 4 елді мекен қамтылды. Осылайша биыл таза сумен қамту деңгейі 98,3%-ға жетті. Ал орталықтандырылған газ жүйесіне жуықта 257 елді мекеннің 1,6 миллион тұрғыны қол жеткізеді деп күтілуде. Жалпы жыл соңына дейін облыс халқының 50%-ын газдандыру жоспарлануда.
Облыста жолдың сапасына да ерекше көңіл бөлінеді. Қазір нұрлы жол бағдарламасы бойынша республикалық маңызы бар бірнеше күре жолдың құрылысы жүргізілуде. 2022 жылға дейін толықтай аяқталмақ. Бұл қатынасты жеңілдетіп қана қоймай, облыста туризмнің ілгерілеуіне жол ашпақ. Бұдан бөлек ауыл, қалааралық жолдардың жағдайы жақсаруда. Жергілікті жолдардың жөндеуіне бюджеттен арнайы 60,9 миллиард теңге бөлінді. Соның арқасында қаланың ғана емес, 347 ауылдың қатынасы жеңілдеп, жолдары түзелді. Жалпы биыл жыл соңына дейін өңірдегі жолдың 84% жақсарту жоспарланып отыр. Пандемия кезінде елдің әлеуметтік жағдайы қиындағаны жасырын емес. Бұл тығырықтан да шығар жол табылды. Түрлі әлеуметтік бағдарламалар негізінде 62 мыңнан аса адам жұмысқа орналасты. Ал жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен табыссыз қалған 20 мыңнан аса азамат әртүрлі саланы игеріп, кәсібіне нәсібін таба бастады. Қазір облысымызда 50-ге жуық мәдени нысан жөнделіп жатыр. Жол картасы бағдарламасы аясында оған жергілікті тұрғындар тартылған. Өзге мамандықты игерем деушілер еңбек бағдарламасымен де тегін білім алды. Тұрмысы төмен отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі жандар әлеуметтік төлемдерді уақытылы алып отырады. Бұдан бөлек оларға пандемия кезінде кәсіпкерлер қаржылай қолдау көрсетті. Ал табыссыз қалған 368 мыңнан аса азаматқа төтенше жағдай кезінде 42 500 теңге көмек берілді. Қашықтан оқудың қиындықтары рас көп болды. Білім сапасы төмендеп кетпеу үшін 522 миллион теңге жұмсалып, жүздеген ауылға ғаламтор желісі жүргізілді. Жағдайы келмеген оқушыларға 79,9 мың компьютер сатып алынды. Дерттен деп, мектептер қаңырап қалғанына қарамастан құрылыс тоқтаған жоқ. Облыста 32 білім ошағының керегесі қаланды. 7 мектеп қолданысқа берілді. Облыста 144 бейімделген мектеп және 48 үш ауысымда оқу мәселесін шешуге мүмкіндік береді. Ал мектепке дейінгі балаларды қамту мәселесі қарқынды жүріп жатыр. Осыдан 4 жыл бұрын көрсеткіш 87% құраса, қазір облыстағы бүлдіршіндердің 98,6% мектепке дейінгі мекемемен қамтылған. Жуық арада 100% қамтылады деген жоспар бар. Қашықтан оқып жатқан студенттерде назардан тыс қалмады. Облыс орталығы Талдықорғаннан жастарға арналған зәулім жатақхана салынды. Бұдан бөлек үш оқу орнында студенттерге арналған жатын орын ашылды. Өңір жастарын қолдау мақсатында бос орындар жәрменкесін өткізу арқылы биылғы жылы 302 жас жұмыспен қамтылды. Жас проект жастар корпусын дамыту бойынша жоба аясында 527 жұмысы жас кәсіпкерлік қызметпен айналысуда. Жастар мен балалар бос уақыттарын текке өткізбе үшін облыста спорттық нысандар көбейтіледі. Мәселен, Талдықорғандағы үлкен жабық бассейннің құрылысы аяқталып қалды. Мұндай теңдессіз нысан әзірге еліміздің ешбір өңірінде жоқ. Ғимаратта 4 бассейн болмақ. Әрқайсының ұзындығы 50 метрден кем емес. Екеуі олимпиадалық ойындарға, біреуі жаттығуға арналып, біреуі түрлі жарыстарға лайықталып салынуда. Бұдан бөлек облыста бұқаралық спортты дамыту үшін 42 спорт нысаны қолданысқа беріледі. Оның 9-ы дене шынықтыру-сауықтыру кешені. Дүниежүзілік пандемияға қарамастан облыста туризмді дамыта түсу ісі жалғасуда. Әсіресе Айдын Алакөлдің жағасын абаттандыру мәселесіне облыс басшылығы ерекше мән береді. Алакөлмен қатар Балқаштың да жағасы абаттандырылып жолы жөнделеді. Тек жаздаған емес, Алматы облысы туристерді жыл 12 ай бойы қабылдауға дайын. Ол үшін Алматы тау кластерінің жобасы әзірленіп бекітілді. Қазақ туризм ұлттық компаниясымен бірлескен жоба бойынша қыстық шаңғы курорттарын салу қолға алынады. Сондай-ақ жергілікті бюджеттен 110 миллион теңге бөлініп, Талғар локациясы бойынша туристік нысандардың құрылысы басталып, жолдары жөнделмек. Әлемге төнген қауіпті індет өмірге деген көзқарасымызды, тіршілік қамын өзгертті. Басымызға түскен ауыртпалыққа қарамастан әлеуметтік жағдай әлсіреп, экономикамыз құлдырамады. Бұл әрине оңтайлы саясат пен ел ауыз бірлігінің жетістігі.